Абай Құнанбаев, «Сегіз аяқ» өлеңі. Алыстан сермеп, жүректен тербеп, шымырлап бойға жайылған, Қиуадан шауып, қисынын тауып, тағыны жетіп қайырған. Толғауы 90 қызыл тіл, сөйлеймін десең, өзің біл. Өткірдің жүзі, кестенің бізі, өрнегін сендей сала алмас. Білгенге маржан, білмеске арзан, надандар бақыра ала алмас. Қиналма бекер тілмен жақ, көңілсіз құлақ ойқолақ. Басында ми жоқ, өзінде ой жоқ, күлкішіл кердең наданның. Көп айтса көнді, жұрт айтса болды, әдеті надан адамның. Бойда қайрат, ойда көз болмаған соң, айтпа сөз. Қайнайды қаның, ашиды жаның мінездерін көргенде. Жігерлен, сілкін, қайраттан беркін деп насихат бергенде. Ұятсыз, арсыз салтынан қалғып кетер артынан. Болмасын кекшіл, болсайшы көпшіл, жан аямай кәсіп қыл. Орынсыз ыржаң, болымсыз қылжаң, бола ма дәулет, нәсіп бол. Еңбек қылсаң ерінбей, тояды қарның тіленбей. Егіннің ебін, сауданың тегін үйреніп, ойлап мал ізде. Адал бол, бай тап, адам бол, мал тап, қуансаң, қуан сол кезде. Біріңді қазақ, бірің дос, көрмесең, істің бәрі бос.